You betrayed me, and I know that you'll never feel sorry for the way I hurt and you talked to her. When we were together, you gave me a word, but that didn't matter. It took you 2 weeks to go off and date her. Guess you didn't cheat, but you're still a traitor. Алина Сағымбаева. Қалың қалай? Керемет. Көңіл күйің қалай? Керемет, мен осы жерде болғаныма өте қуаныштымын, сізге рахмет. Бізде қуаныштымыз, саған да рахмет. Керемет әдемі аспабың. Сүп-сүйкімді өзің сияқты. Қалпы қай уақыттан бастап ойнай бастадың осы аспаппен? Бұл укулеле аспабы. Мен карантинде отырған кезде, мамыр айында, бір сайттан осы укулеле аспабын тауып алдым. Және мамадан осыны сатып алуға сұрадым. Әрине қолдап жіберді. Және де мен осы аспапта өзім ойнауға үйрендім. Себебі жай интернетте көптеген видео сабақтар көп, сондықтан осылай ойнауға болады. Әлеуметтік желінің көмегі өте көп дейсің ғой. Қазір сендердің замандарың шынымен де бәрі оңай. Бәрі ашсаңдар, алдарында тұрады, иә? Не көргілерің келеді, не ойнағыларың келеді, не үйренгілерің келеді, бүкіл ілім-білімге жағдай жасалған. Жалпы білімің қалай, сабаққа қалайсың? Мен бірінші сыныптан бастап үздік оқушымын. Қазірде үздік болуға тырысамын, әрине. Қазір қай сыныптасың? 9. 9-шы сыныпта. Иә, бүкіл сабақтарды оқуға тырысамын, себебі менің ойымша, мен болашақта университетке түскен кезде ол өте көмегі әсер етеді. Сен 9-шы сынып оқиды екенсің. Иә. Ұл достарың бар ма? Ұл достарым. Ұл мен қыздың арасында достыққа сенесің бір жалпы? Иә, әрине сенемін. Менің достарым бар. Ол махаббатқа ұласу мүмкін емес пе? Жоқ. Күлдің ғой. Бірақ менің ойымша ұл мен қыздың арасында достық бар. Иә, бар. Сен ұялып кеткен сияқтысың, иә? Досың бар ма? Досым бар, иә. Дос ретіндегі дос емес, жігіт ретіндегі досың бар ма? Жоқ. Неге уақытың жоқ болған мүлдем? Жоқ, уақытым жоқ. Қыздардың арасында достыққа сенесің ба? Иә, сенемін. Бірақ менің ойымша, егер сен, мысалы, құрбыларыңмен дос болып жүрсең, бірақ егер сенде тым көп құрбыларың болса, ол кейбір кездерде сондай қыздардың арасында өсек айту деген болады. Сондықтан мен... Шұқыр болмау керек. Иә, үшеу болса екеуі сені жамандауы мүмкін, иә? Немесе сен екеуің анаға үшін шығарып жамандау. Ол деген заңдылық негізінде қыздардың арасында, иә? Сенің жаңағы өнеріңе қарай ойыссақ, славян базарына қатыстың, иә? Иә, ұлттық іріктеуге қатыстым. Іріктеуге қатыстың. Иә, финалистімін. Қандай ән орындадың? Мен қазақша сезім қайда деген әнді орындадым. Конкурстарға қалай қарайсың, әділ деп ойлайсың ба бәрі? Енді кейбір конкурстарда әділдік болмай қалады, әрине. Бірақ менің ойымша сол славян базар деген ауқымды конкурстарда әрине әділдік болады деген ойдамын, себебі. Неге сен славян базарын арқылай өтпедің деп ойлайсың? Себебі менің ойымша славян базары негізі балалар конкурсы ғой. Сондықтан менің жасым кішкене... Үлкенірек. Жас өспірім, иә, үлкенірек болды. Сондықтан кішкентай қызды сол жерге апарып жасады. Бірақ мен оған өкінішті болған жоқпын. Әрине қуандым сол қыз үшін. Бастысы қатысқа қатыстың ғой үшін. Жаңағы финалға өттің, иә? Иә, жаңа достарым пайда болды. Сезім қайда деген ән айттым дедің ғой, иә? Кішкене өзің түсін орындап берші қазақшаның. Арбаған мені сол сезім қайда, еріс болып барады бәрі, сағынға шық жүректің әні. Арбаған мені сол сезім қайда, еліс болып барады бәрі, сағынға шық жүректің әні. Тамаша, ғашықтық туралы өлең айтып отырсың, ұл досым жоқ дейсің. Жалпы ғашық болмай бұл әнді айту қалай деп ойлайсың? Қиын. Түсіне алмайсың, иә? Иә, түсіне алмаймын. Толықтай түсіне алмаймын. Бірақ түсініп тұрған сияқты айтып тұрсың жаңа. Енді саған қарасам ғашық сияқтысың.
Анау мелейсіңдер, деп айтқан кезде. Енді өзімнің актерлік шеберімді оятам, ән айтқан кезде. Жалпы, кімдер келік дейсің? Қай әншілер келік дейсің? Шетелдік? Қандай актерларға келік дейсің? Жалпы, киноға түсу арманыңда жоқ па? Арманыңда болған, иә. Сен негізі ана Сальма Хайек соларға ұқсайсың, сондай типаждағы жаңағы актрисаларға келетін негізі тұрың. Мен өзім осы қазақстандық әншілерден Молданазар деген, Ғалымжан Молданазар деген кісіні тыңдаймын. Сол кісінің әнін де кейбір кездерде айтамын. Ал егер де батыс әншілерін айтатын болсақ, Ариана Гранде деген әншіге еліктеймін, себебі ол өз жасына қарамай, осындай көп жетістіктерге жеткен, және де оның инстаграмда 200 миллионға жуық подписчиктері бар, сондықтан соған еліктеймін. Бір конкурстан 30 мың доллар алдың. Неге жұмсайсың? Не істер едің? Өзімді дамыту үшін. Кімге берер едің? Әрине отбасыма, әрине ата-анама, өткені олар әрдай маған қолдау көрсетіп жүреді. Енді мен сол, яғни... Перзенттік парызым дейсің, үмітін ақтайым. Иә, үмітін ақтайым. Ондай болса, екеміз енді бір ойын ойнасақ. Мен саған сұрақтар қоямын, ал сен «я» немесе «жоқ» деп жауап бересің. Басқа ешнәрсенің қажет жоқ, «я» немесе «жоқ». Басқадай жауап беретін болсаң, онда жеңілгенің. Ондай болса, бірінші сұрақ. Сен ересек адам болғың келе ме? Жоқ. Кереметтерге сенесің бе? Иә. Өзіңді батыл адам сезінесің бе? Иә. Қараңғылықтан қорқасың ба? Иә. Сен қатты құлағаннан қатты жылаған кезің болды ма? Иә. Үй жануарың бар ма? Жоқ. Сені бассейнге киіміңмен итеріп жіберсе не істейсің? Иә. Не істейсің? Кездесің ба? Бассейнен шығам. Караоке дәл айта аласың ба? Иә. Жігіттерге тез ғашық болып қаласың ба? Жоқ. Шалбарыңды қоғамдық жерде кездейсоқ жыртып алған кезің болды ба? Жоқ. Сен жәндіктерден қорқасың ба? Иә. Ауылда болдың ба? Ауылда, иә. Ұнай ма ауылдың? Әрине, мен жайлауға шығам, көршілердің сиырларын кейбір кездерде бағып жүремін, одан кейін бір судың жағасына барам, сол жерде қыдырамыз. Қала баласы үшін жалпы ауыл деген керемет нәрсе ғой негізінде. Иә, жазда барып, демалып, жалпы табиғаттың өзінде бір керемет адамға сен сияқты музыка адамына, өнер адамына өте бір шабыт береді. Алина, саған көп-көп рахмет. Болмысыңа бүккіл өнер бәрі дарған екен. Өзің сонда сымбаттысың, әдемісің, көркемсің. Әрқашан осындай қалпыңда жүре бер. Біз саған творчестволық табыс тілейміз. Тек қана жеңістерімен қуанта бер бізде. Ондай болса, бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар!